Жамбыл облысы Шу қаласы маңында болған апат орнында қайта қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Таңертеңнен арнайы штаб жұмыс жоспарын тағы бір пысықтап, мамандар өз саласы бойынша іске кірісті. Қазір оқиға болған аймақ толық оқшауланып, себеп салдарын анықтау мақсатында тексеру шаралары басталды. Өңірдегі тілшіміз Руслан Бақытбекұлы толығырақ баяндайды. Апат орнында қызу жұмыс. Көріп тұрғандарыңызда кеше шойын жолдан шығып кеткен вагондар төңкерілген күйде жатыр. Қазір оларды тұрғызып, жолдарды тазалау үшін арнайы жүк көтергіш екі пойыз алдырылды. Түнімен жұмыс істеген мамандар алмастырылып, қазір көмекке тағы да қосымша күш тартылды. Қисайған рельстерді қалыпқа келтіріп, жөндеу жұмыстарына бірнеше күш құрылымдардан жүздеген адам мен ондаған техника жұмылдырылуда. Аударылған үш вагонның арақашықтығы 200 метр аумақты құрайды. Бұл аралықта толықтай күзет қойылған. Кейбір жолаушылардың дүние мүлкі әр жерде шашылып қалған. Мамандар барлығын жиып теріп, шетінен жинақтауда. Заттарын иелеріне қайтару үшін жолаушылардың тізімі жасалды. Айта кету керек, мұндай қайғылы оқиға бұған дейін Қазақстанның бірнеше аймағында тіркелген. Қазір апат салдары анықталуда. Мамандардың айтуынша, бұл вагондар бұған дейін 6 маусымда жеті тексеруден өткен, ол уақытта ақаулар байқалмаған көрінеді. Бұндай жағдай енді Жамбыл облысы бірінші мәрте, бірақ тиісті шаралар шұғыл түрде орындалды, жүргізілді. Толық тексеру жұмыстары біткеннен кейін қорытындысын алатын боламыз. Енді Қазақстан темір жолы бұғанда өздеріңіздің заңға сәйкес жедел жәрдемді шығындарын бәрін төлемақысын қалпына келтіруге дайын. Қазір ғана техникалық құрам келіп жетті. Қысқа уақытта жол қалыпқа келтіріледі. Жұмыс жүріп жатыр. Кедергілерге қарамастан барлық пойыздар кестеге сәйкес өтуде. Шу қалалық ауруханасына екі аяғы сынып түскен астаналық азаматқа бүгін операция жасалады. Ал қайтыс болған баланың мәйітін кеше туған туыстары 21:30 шамасында Қарағанды облысына алып кетті. Ол үшін арнайы көлік ұйымдастырылып, тиісті жәрдем көрсетілді. Қазір барлық күш жолдарды жөндеу жұмыстарына жұмылдырылып жатыр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.